Абылай. Қанша тұрсам да, мынаның ішіне кіріп көрмеппін. Тек жаңағы ағамдар, жеңшемдер келген кезде кіретін тұғым ғой. Ішін дәулігін несін білесің ба? Тарихын. Негізі бұл ең үлкен Орта Азияда ең үлкен кесенелердің бірі ғой. Аха. Әмір Темір Түркістанда жақын маңда болған бір шайқаста жеңіліс табады. Әскерінің күйі қатты нашарлайды. Әмір Темір түс көреді де, түсінде ақсақал қария оған Қожа Ахмет Яссауиге кесене тұрғыз, жеңіске жетесің дейді. Сол түстен кейін Әмір Темір Түркістанға келеді де, ескі мазарды көріп, бұлай болмауы керек дейді де, орталық Азиядағы ең зәулім кесенелердің бірін тұрғызуға әмір береді. Кесенені салуға ең үздік шеберлер мен сәулетшілер жиналады. Шеберлер Самарқанд, Хорасан, Иран, Әзірбайжан өңірлерінен әкелінді. Әмір Темір кесенені өзі аяқтай алмай кеткен, құрылысы 1405 жылдары тоқтап қалады. Неге тоқтап қалған? Әмір Темір өлгеннен кейін құрылыс тоқтап қалғандай, бұл Әмір Темір бұйрық берген ғой, ең үлкен кесене болсын деген ғой. Осы ма? Әмір Темір Өзбекстанда ма? Әмір Темір Өзбекстанда. Біз оған да барамыз. Оған да барамыз. Самарқандқа да, Бұхараға да барамыз. Ол жақты кімде білесің? Ол жақты кімде білемін. Шақа барғанда айтып беремін саған. Кеттік. Нұрекең жетіп айтшы.